Деркөл кентинде жаңа спорт кешени ашылды. Айналайын орталыгында 5-20 жумус істейт. Бүгінде онда 200-ге тарта бала жаттығады. Тегін оқу мүмкіндігі де қарастырылған. Деркөлдік балғындар енді бос уақытын текке өткізбейді. Орталықта футбол, карате, шахмат, би және актерлық шеберлік үйірмелері бар. Қазірдің өзінде мұнда 100-ден аса бала футболға қатысады. Олар 5 топқа бөлінген, 3 жаттықтырушы бар. Айналайын спорт кешені ашылғанда өте қуаныштымыз. Халықтың атынан мен өзім осы спорт кешенге футбол үйірмесіне 3 баламды берем. Бұрынғыдай қалаға халық жүгірмейді. Өзіміздің ауданда, өзіміздің елде ашылғанда өте қуаныштымыз. Тренерлер, осында қызметшілердің бәрі жақсы, өте білікті мамандар. Өте қуаныштымыз. Зачаганск кенті мен 9-шы Жұлдыз шағын аудандарында орталықтың бөлімшелері бар. Оларда 2000-ға жуық бала тегін үйірмелермен қамтамасыз етілген. Жаңа кешенде де тегін ақысыз оқуға мүмкіндіктер қарастырылған. Бізде 400-ге жақын оқушы, осы 49-шы мектептің оқушылары бізде жаңағы кезекте тұр. Бұл балалардың барлығы ақылы. Бірақ та сол жаңағы неге даму бала сайтына кезекке жайлап ата-аналарды тұрғызып жатырмыз. Уақыт келгенде әрбір кезек жылжыған сайын балалар тегін оқуға ауысып отырады. Күні бүгін міне осы кеше ғана ашылған даму бала сайты арқылы ашылғанда 20 оқушы тегін оқу мүмкіндігін алды. Сондай ақ аз қамтылған көпбалалы отбасылардың мүшелеріне де осындай мүмкіндік беріледі. Спорт кешені алдағы уақытта балаларды түрлі турнирлерге қатыстыруды жоспарлап отыр. Ажар Гүләлиева, Әділбек Исақов, Әлихан Исқазиев, Ақжайық ақпарат.